Номері 13-ші дәріс. Тақырыбы – адабус және кластерлеу алгоритмдері. Тақырыптың негізгі сұрақтары – жоспары. Адабус алгоритмі – кластерлеу. Адабус алгоритмі. Адабус – Йоав Фройнд пен Роберт Шапиро ұсынған машиналық оқыту алгоритмі. Бұл алгоритм олардың тиімділігін жақсарту үшін бірнеше жіктеу алгоритмдермен бірге пайдаланылуы мүмкін. Алгоритм классификаторларды комитетке біріктіріп күшейтеді. Адабус әрбір келесі классификаторлар комитеті қате жүктелген алдыңғы комитеттер объектілер бойынша құрылады деген мағынада бейімделген болып табылады. Адабус деректердегі шу мен шығарындыларға сезімтал, алайда ол басқа машиналық оқыту алгоритмдерімен салыстырғанда қайта оқытуға аз бейімделген. Адабус Т циклінде әлсіз жіктегіштерді шақырады. Әрбір шақырудан кейін жіктеуге арналған оқыту жиынының әрбір объектісінің маңыздылығына жауап беретін Д Т-шінші салмақтарын бөлу жаңартылады. Дұрыс емес жіктелген әрбір объектінің салмағы әр итерацияда өседі. Осылайша жіктеуіштердің жаңа комитеті осы объектілерге өз назарын аударады. Бинарлық классификаторды құру есебі үшін алгоритм берілгені жоп x1-y1-xn-y-n-ге дейінгі оқыту іріктемелері. Мұнда x-x жиынына y-i минус 1 мен плюс 1 жиынына жатады. d-l-d-1-ден бастап d-l-ге дейінгі объектілер салмақтарының векторын білдіреді. Объектілер салмағын инициалдаймыз. Барлығына бірдей салмақ беріледі. Ол D1-ші иден 1 бөлінген M-ге тең болады. Әрбір T үшін жіктеудің өлшемделген қатесін азайтатын H-тыншыны T жіктеу үшін табамыз. Оның мәні мынаған тең болады. Мұндағы эпсилон жиынышы H жіктеуіштің базалық алгоритмдерінің сапасының стандартты функционалы. Егер шама эпсилон тышыншы 0,15-ден үлкен не тең болса, онда тоқтаймыз. Альфа тышыншыны таңдаймыз. Әдетте H тышыншы жіктеу алгоритмі үшін өлшенген дауыс беру коэффициентін қайта есептейміз. Альфа тышыншы мына өрнекпен өрнектеледі. Мұндағы эпсилон тышыншы H тышыншы жіктеу үшінің өлшемделген қатесі болып табылады. Объектілердің салмағын қайта есептеп жаңартамыз. Ол мына жерде келтірілген жаңарту. Мұндағы Z тышыншы нормалаушы параметр болып табылады. Нәтижелік жіктеуішті құрайық. Оның өрнегі мына жерде келтірілген. D тышыншы үлестіруін жаңарту үшін өрнек төмендегі шарт орындалатындай етіп құрастырылуы тиіс. Ол шарт мына жерде келтірілген. Осылайша D тышыншы үлестіру үшін H тышыншы оңтайлы жіктегішін таңдағаннан кейін H тышыншы жіктегіші қисынды сәйкестендіретін X инші объектілері қисынсыз сәйкестендірілетін салмақтан аз салмақтарға ие болады. Демек алгоритм D тышыншы плюс бірінші үлестірілгінде жіктегіштерді тестілеген кезде ол алдыңғы жіктегішпен дұрыс танылмаған объектілерді жақсы сәйкестендіретін жіктегішті таңдайды. Артықшылықтары: жақсы жалпылау қабілеті, нақты есептерде сапасы бойынша базалық алгоритмдерін асып түсетін композициялар құрастыра алады. Базалық алгоритмдер санының ұлғаюына қарай жалпылама қабілет жақсаруы мүмкін. Іске асырудың қарапайымдылығы. Бустингтің жеке үстеме шығындары үлкен емес. Композицияны құру уақыты базалық алгоритмдердің оқыту уақытымен толығымен анықталады. Шу шығарындылары болатын объектілерді сәйкестендіру мүмкіндігі. Кемшіліктері. Адабус деректерде елеулі шу деңгейі болған кезде қайта оқытуға бейім. Шығынның экспоненциалды функциясы, онда көп базалық алгоритмдер қателесетін
ең қиын объектілердің салмағын өте қатты арттырады. Алайда осы объектілер көбінесе шу шығарындылары болып табылады. Нәтижесінде адабус қайта оқытуға әкелетін шуға бейімделе бастайды. Мәселе шығарындыларды жою немесе аз агрессивті шығын функцияларын қолдану жолымен шешіледі. Адабус өте ұзақ оқыту іріктемелерін талап етеді. Сызықтық түзетудің басқа әдістері атап айтқанда бегинг деректерді аз іріктеу бойынша салыстырмалы сапаның алгоритмдерін құруға қабілетті. Тізбекті қосудың сараң стратегиясы базалық алгоритмдердің оптималды емес жиынын құруға әкеледі. Композицияны жақсарту үшін бұрын құрылған алгоритмдерге қайта оралуға және оларды қайта үйретуге болады. Коэффициенттерді жақсарту үшін оларды бустинг процесі аяқталғаннан кейін сызықтық бөлу бетін құрудың қандай да бір стандартты әдісі арқылы тағы да оңтайландыруға болады. Осы мақсат үшін трек векторлар машиналарын қолдану ұсынылады. Бустинг жүздеген алгоритмдерден тұратын үлкен композицияларды құруға әкелуі мүмкін. Мұндай композициялар мазмұндық интерпретация мүмкіндігін болдырмайды. Базалық алгоритмдерді сақтау үшін жаптың үлкен көлемін және жіптегіштерді есептеуге кететін уақыттың елеулі шығынын талап етеді. Кластерлеу. Мұғалімсіз оқыту есептерінде сандардың шығу жолдары белгісіз және де деректерде кейбір заңдылықтарды табу қажет. Мұғалімсіз оқыту есебіне кластерлеу, өлшемділігін төмендету, визуалдау және тағы басқа есептер жатады. Мұнда тек кластерлеу қарастырылады. Кластерлеу есебі бұл берілген объектілер жиынтығын кластерлерге, яғни объектілердің өзінің белгілік сипаты бойынша жақын топтарға бөлу есебі. Бір-біріне ұқсас объектілер бір кластерге кіруі тиіс, ұқсас емес объектілер әртүрлі кластерлерге кіруі тиіс. Объектілердің жақындығы, ұқсастық, қашықтық функциясы негізінде өлшенеді. Ауырлық орталықтарының әдісі. Кластерлеу есебін шешетін алгоритмдердің бірі ауырлықтар орталықтарының әдісін қарастырайық. Алгоритм кірісіне x1, xn, xn деректер жиынтығы түседі. Ондағы x инші x жиынына жатады. Және натуралды сан k деректерді бөлуге қажет кластерлер саны. Алгоритм барынша азайтудың қанандық рәсімін іске асырады. Ол мына өрнек түрде көрсетілген. Мұндағы M-қасыншы K кластеріне жататын объектілердің ауырлық орталығы ол мына өрнекпен есептелінеді. Бұл ретте глобалды минимумның болуына кепілдік берілмейді. Алдын ала кезеңде кіріс деректерді K тобына бөлу құрылады. Мысалы, ол кездейсоқ болуы мүмкін. C инші объектіге тиесілі топтың нөмірі. Жұмыс барысында CE-ден алгоритмі жаңартылады. Алгоритм жұмысының соңында CE-ден мәні кластерлерге деректерді бөлуге сәйкес келеді. Әрбір итерация келесі қадамдардың тізбегін білдіреді. Әрбір топтағы объектілердің ауырлық орталығын есептейміз. M-қасыншы. XE-дан M-қасыншыға дейінгі қашықтық, яғни ρ, минималды болатын әрбір XE объект үшін K-ны табамыз. CE-ден тең K-ны қойып, CE-ден функциясын жаңартамыз. Итерация CE-ден мәндерінің тұрақтануы пайда болған кезде, немесе итерация санының ең жоғары мәніне жеткенде аяқталады. Медиан әдісі. Ауырлық орталықтар әдісі XE объектілерінің айқын сипаттамасымен жұмыс істейді. Бұл әдісті жетілдіру медиан әдісі немесе орта нүктелер әдісі болады. Бұл алгоритмнің кірісіне K кластерлерінің саны және қашықтық матрицасы D беріледі. Мұндағы элементтер ρ функциясы арқылы өрнектеледі. Ро функциясының өзі де белгісіз болуы мүмкін. Алгоритмнің алдыңғыдан айырмашылығы жоқ, бірақ ауырлық орталықтың орны әрбір топ үшін медиананы табамыз, немесе орта нүктесін МК-ны табамыз. Оның
Өрнегі, табу өрнегі мына жерде келтірілген. Әрбір итерация келесі қадамдардың тізбегін білдіреді. Әр топтағы объектілердің медианасын есептейміз. Д минималды болатын әрбір XI объектісі үшін K-ны табамыз. SI I-ден тең K-ны қойып, SI функциясын жаңартамыз. Әдеттегідей ауырлық орталықтары және медиан алгоритмдерінің жұмыс нәтижелері, егер олар екеуі де деректерге қолданылса, бір-біріне жақын болады. Қорыта келе, бұл дәрісте Adabus алгоритмі түсінігі және ол алгоритмнің артықшылықтары мен кемшіліктері айтылды. Кластерлеу есебінің түсінігі және қолданылатын екі әдісі туралы мәлімет берілді. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.